көрмен осындай тамаша бейнебаянмен бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Елімізде халықаралық олимпиадаларда жеңген мектеп оқушыларына ақшалай сыйақы тағайындалады және бүгінгі таңда соңғы 3 жылда жеңімпаз атанған дарынды балаларға білім беру грантын тағайындау үшін олимпиадалар мен жарыстар тізбесіне іріктеу критерийлері әзірленіп жатыр. Осы және өзге де тақырыптар төңірегінде сұхбат беру үшін студиямызға арнайы меймандарымыз келіп отыр. Таныс болыңыздар. Айман Дүйсенбаева, Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым министрлігі педагог кадрлар мен жұмыс басқармасының басшысы. Және Сүлейменов Марат, студиямызда қонақта, Қазақстан Республикасы Білім және Ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім беру комитетінің бас сарапшысы. Қош келдіңіздер, қайырлы таң дейміз. Енді өздеріңізден бастық, Айман ханым, жалпы мұғалімдердің біліктілігін арттыру 3 жыл ішінде жүзеге асады деп, енді осы туралы толығырақ айтып берсеңіз. Жалпы бәрімізге мәлім, былтырғы жылы жолдауда осы туралы айтқан болатын. Бізде елімізде 5 жылда бір рет қазір осы біліктілікті арттыру курстары жүріп жатыр. Бірақ қазіргі таңда ол 3 жылда, 23 жылдан бастап 3 жылда бір рет арттыру жоспарланып отыр. Енді ол не себептен? Яғни 5 жылдан 3 жылға қысқарып отыр, иә? Бұл заңнамалық түрде бізде педагог мәртебесі туралы және білім туралы заңдарда жазылған, сол 5 жыл туралы. Алайда мынау заман талабына байланысты болып жатқан өзгерістерге байланысты қазіргі таңда 3 жылдық қажеттілік туып отыр. Жалпы алғанда осы жолдауды іске асыру үшін бізде заңға өзгерістер енгізілді. Ол мәжілістен қазір сенатта қаралып жатыр. Қандай да бір өзгерістерді жасау үшін біз әлемдік тәжірибеге сүйенеміз, зерттейміз оларды. Сосын өзіміздің мынау өзіміздегі тәжірибелерге кіріктіре отырып қана сондай бір шешім қабылдаймыз. Енді әлемдік тәжірибеде мысалы Сингапур, Финляндия сияқты елдерде жылына бір рет өтеді педагогтар. 3 жылда емес, жылына бір рет өтеді. Ресей мысалы көршілес ТМД елінде 3 жылда бір рет өтеді. Ол әртүрлі оның түрлері бар. Мысалы семинар дейміз, вебинар дейміз, курстар дейміз, шеберлік сыныптары дейміз. Мысалы бізде жыл сайын өткізетін үздік педагог сайысы бар. Соның мұғалімдерінің өзі шебер класстар беріп, біздің мұғалімдердің біліктілігін арттыру. Яғни оны жалпы алғанда түр-түрі көп. Енді біздің елімізде ұлттық орталық бар, біліктілікті арттыру орталығы өрлеу деген. Ең көп, яғни мұғалімдердің көбі сол жерде өтеді. Одан кейін Назарбаев зияткерлік мектептерінің жанында педагогикалық шеберлік орталығы бар, содан өтеді. Сонымен қатар әрбір, мысалы, бейіміне байланысты жаңағы басқа жұмыстар істейді, мысалы, қосымша білім беру орталықтары. Тағы осылар да бізде педагогтардың білім сапасын арттыруға көмектеседі. Жалпы өзіңіз қарап отырсаңыздар, қазір ол біліктілікті арттыру тұжырымдамасынан біз үзбей оқу, яғни непрерывный дейді ғой, үздіксіз білім беру саясатына көшіп жатырмыз. Себебі мынау таңда цифрлық жағынан даму болып жатыр, тағы басқа әдіс тәсілдердің өзгеруіне байланысты мұғалімдерге бұл бүгінгі таңда осындай қажеттілік туып отыр. Иә, мұғалімдер не үйренеді? Енді педагогиканы оқыған маман ғой. Иә, жалпы қай бағыттарда біліктілігін арттырады? Барлығын өзінің мысалы пәндік, одан кейін кәсіби құзыреттілік, педагогикалық, психологиялық, жаңа заман талабына байланысты цифрлық сауаттылықтарын арттырады. Міне, заман күнде жаңарып жатыр. Күнде жаңарып жатыр. Сондықтан мұғалім деген ол көшбастаушы ғой, өзінің міндетті түрде білімін арттырып отырмаса, ол жаңағы баланың алдында, осындай қазіргі баланың алдында өзін мұғалім ретінде, кәсіби маман ретінде көрсете алмауы мүмкін. Сондықтан бұл қажеттіліктен туып отқан жағдай. Ауыл аймақтағы алыс елді мекендегі мұғалімдер де біліктілігін арттыра ала ма? Міндетті түрде. Ол заңда. Міндетті түрде. Енді өздеріңіз білесіздер, мынау пандемияға байланысты бізде онлайн курстар болатын да, енді биылғы жылы бізде офлайн дейді, яғни келіп аудиторияға, қалаларға жақсы материалдық базалы, техникалық базасы бар мектептерді көреді, лаборатория, зертханаларды көреді. Міне осы бағытта біз жұмыс жасап жатырмыз. Яғни қандай да бір жеңілдіктер болса да, қандай да бір жаңағы үстемақы болсын, не болмаса біліктілікті арттыру болсын, ол жерде ауыл қала деп бөлінбейді. Ол міндетті түрде 5 жылда бір рет өтуің керек. Яғни арғай сен аттестацияға барасың, аттестацияға барғанда міндетті түрде сенің біліктілікті арттырудан өткен туралы сертификатың болу керек. Енді өздеріңіз білесіздер, көбіне жаңартылған білім мазмұнына байланысты болатын. Қазіргі кезде бізде мына пәндік құзыреттілікті,
педагогика, психология, осы жақтарын көбірек біз қарастырып жатырмыз бұл жыл. Жақсы, түсінікті. Енді Мұрат Мырза, өзіңізге келейік. Жалпы, өте бір жақсы жаңалық, халықаралық олимпиадаларда жеңген мектеп оқушылары бұдан былай жаңа арнай 5 миллион теңге, 3 миллион теңге, 2 миллион теңге үлкен бір жүлде қорымен марапатталады. Осы туралы айтып берсеңіз. Қайырлы таң, қазақ елінің азаматтары. Енді ең бірінші айтайын дегені, мектепте жалпы білім сапасын және мына нәтижені тиімділігін арттыру үшін дарынды балалармен жұмыс өзенгенде жолға қойылған деп айтуға болады. Ал дарынды балалармен жұмысты айқындайтын принциптердің бірі ол республикалық, халықаралық деңгейдегі олимпиадаларға балаларды дайындап шығару. Ол ұстаз үшін бір үлкен нәтиже болып есептеледі негізінен. Енді осыған орай өткен жылы 2020-2021 оқу жылында бізде халықаралық деңгейде үлкен 7 пәндік олимпиадаға елімізден 31 оқушы қатысқан еді. Соның 26-сы жүлделі орынмен келді. Жеңімпаз және жүлдегер атанды. Яғни атап айтсақ, 2 алтын медаль қоржынымызға келді. 12 күміс, 12 қола медальмен оралған еді біздің жастарымыз былтырғы жылы. Осы орайда мемлекет басшысы, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің өткен жылғы 1 қыркүйекте жолдаған халыққа жолдауында осы дарынды балаларға қолдау көрсету, оларды анықтау, айқындау жұмыстарына мән беру тапсырған еді. Сондықтан бүгінгі күні осы Білім және ғылым министрлігі өз құзырет шегінде арнайы заң жоба қажеттігін біле отырып ұсыныстар енгізген еді. Бүгінгі күні осы заң жобасы жаңа Қазақстан Республика парламент сенатында жаңа келісуде қаралып жатыр. Заң жобасы бекіткеннен кейін бірнеше нормативтік құқықтық актілер қабылданады. Яғни атап айтсақ, ең біріншісі жаңағы негізгі пәндік жаңа олимпиадалар дейміз, атап айтсақ биология, химия, география, информатика, жаңа математика, лингвистикалық бағыттар бар. Осы бағыттар бойынша, 7 бағыт бойынша жаңағы біздің халықаралық олимпиададан жеңімпаз атанған балалар өзінің сол пәні бойынша қатысқан олимпиадаға қатысқан пәні бойынша жаңағы таңдаған мамандығына сәйкес келген жағдайда жоғарғы оқу орнында конкурстан тыс қабылдау, яғни өзінің өтініші негізінде жаңағы өзінің алып келген жүлдесін дәлелдейтін медалін, сертификатын, дипломын көрсетіп тапсырып грант алуға мүмкіндігі бар. Ол үшін не керек? Бізге бірінші тізбе керек болды. Тізбе дегеніміз жаңағы перечень дейді ресми тілде айтқанда. Сол тізбеге жаңағы біздің іріктеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Критерийлер дейді алғышарттары. Грант тағайындау үшін іріктеу критерийлері дейді. Іріктеу критерий дегеніміз сол бүкіл, мысалы, халықаралық олимпиада өте көп қой. Сол 30-40 шама халықаралық олимпиадалар бар қазір біздің балалар. Соның үшін ең негізгісі, ең мықтылары, топовый дейміз ғой, солар осы тізбеге енеді. Жаңағы 7 негізгі бағыт бойынша. Сол тізбеге енген халықаралық олимпиадаға қатысқан жеңімпаздарымыз, жүлдегерлеріміз оралып келген солар жаңағы мемлекеттік грантқа өзінің алуға мүмкіндігі болады. Мысалы, кез келген бір мектеп оқушысы биология бойынша халықаралық олимпиадаға қатысты, сол бойынша үздік жаңа көрсеткіш көрсетті деген сияқты. Енді біздің еліміздің қандай да бір оқу орнында сол биология мамандығы бойынша медициналық мамандыққа келеді жаңағы биологтарды, педагогикалық мамандыққа бағыты бойынша профиль бойынша соған жаңағы грант алуға мүмкіндігі болады. Ол да бір жаңа бастама. Сонымен бірге тағы да бір үлкен қолдау шараларының бірі министрліктің ұсынысымен дайындалған ол жаңа ынталандыру. Яғни жаңа өзіңіз атап өткендей жүлде қоры. Бір жолғы сыйақы тағайындалады. Соның жүлде қоры белгіленіп жатыр. Жаңа айтып кеттім ғой, 3 категория бойынша. Яғни қола жүлдегері, қола медаль иегеріне 500 есептік айлық көрсеткіш болады. Күміс медальмен оралған азаматқа 1000, жаңағы алтын медаль иегеріне 1500 МРП дейді есептік айлық көрсеткішпен. Теңгемен айтсақ қанша? Теңгемен ол 4,5-5 миллион арасында болады. 5 миллиондай болады, ол өзгеріп отырады ғой арасында айлық көрсеткішке байланысты жылдағы. Ол оқушыға. Сонымен бірге оны дайындаған ұстаздар, педагог тренерге де қарастырылып жатыр. Жаңағы бір жолғы сыйақы.
Жақсы, түсінікті, енді биылғы жолдауында да, жаңа өзіңіз айтып кеткенде, мемлекет басшысы осы дарынды балаларды қолдауды, оларға көңіл бөлу тапсырды ғой енді. Осы ретте сол айналып келгенде жаңағы мұғалімдердің біліктілігін арттыру, енді жақсы мұғалімнен шығады ғой жақсы оқушы. Иә. Жүзеге асу керек қой. Жүзеге асу керек. Ол міндетті түрде. Жалпы мына дарынды балаларды қолдаудың өзі қайдан туып тұр ол? Біздің дарынды жастарымыз шетел асып, сол жақта мысалы қалып қойып жатқан жағдайлар бар. Біз осыған байланысты ғой расын айтқанда. Сосын мына материалды қолдаулар енді оқушыға 1 миллионнан бастап жаңағы 4,5 миллионға дейінгі қолдау көрсетудің өзі үлкен бір жетістік. Мысалы шетелде бар ғой мысалы Кремниевая долина дейді сондай халқы алаң о жерлерде бүкіл сондай басы жақсы дейтін балаларды жинап әлемнің ең ақылды адамдарын жинаған жер сол сияқты біздің Қазақстанда да енді осы жердің өсірген азаматтары өзі патриот болу керек қой өзінің еліне бірінші қызмет ету керек сол дарынды балалардан мысалы болашақта біз жақсы не күтеміз жақсы жаңалықтар күтеміз, елдің дамуына қосатын үлестер күтеміз. Қазір мысалы газет, журнал, не, сайттарды оқып отырсаңыз, қанша жас балалардың жаңалықтарын көріп, өзіміз таңғаламыз. Біз сондай уақытта, сондай стереотипте болдық па, жоқ па деген сияқты өзімізге сұрақтар қоямыз. Екіншіден жаңағы, мына өте бір жақсы мұғалімдерге де сол сыйақы беруге. Бізде мысалы басқа да толып жатқан әлем не бар ғой мұғалімдерге деген сыйақылар бар мысалы үздік педагогке беріледі 1000 айлық көрсеткіш ол 3 миллиондай сосын үздік жоғары оқу орнының ол 2000 ол 6 миллиондай ақша мысалы қолдаулар көрсетіледі себебі ол мұғалім жаңағы елдің дамуына өте көп жақсы үлес қосқан жаңа дарынды балаларды дайындайтын мұғалімдерді соған енді үлес қосады ғой бір қандай да болсын адамға жақсы ғой енді жақсы эмоция береді ынталандырады міне осы мәселелер қазір іске асып жатыр осы ұлттық жоспарда да жақсы Марат мырза енді соңғы біздің жетістіктеріміз қандай өзі жақсы жетістіктерге қол жеткізіп жүрміз бе оқушыларымыз жақсы жетістіктерге жеткізіп жүрміз жалпы айтып кеттім ғой 31 оқушымыз өткен жылдың аяғында қатысқан халықаралық 7 бағыт бойынша олимпиадаға бұл бойынша жаңағы 31 бала қатысып оның 26 жүлдемен оралды деген өте үлкен көрсеткіш мысалы 20 жылмен салыстырғанда қарасақ 16 медаль болса өткен 21 жылы 26 болды былай айтқанда екі есеге артып отыр сондықтан біз бүгінгі күні осындай ұсыныстар енгізіп отырмыз тағы мен жаңағы тізбеге қатысты қосып кетейін дегенім біз жаңа айтқан мәселе ол интеллектуалдық бағыттағы иә балалар туралы ал бүгінгі күні білім және ғылым министрі Асқар Қанатұлының ұсынысымен шығармашылық бағытта және спорттық әлемдік деңгейдегі чемпионаттарға қатысып жатқан жастарды осы сайыстарды тізбеге қосуды ұсынып отырмыз бүгінгі таңда министрлік мәдениет және спорт министрлігімен бірлесіп ол кісілерге де ұсыныспен шығып және ол кісілердің ұсыныстарын қабылдап осы тізбеге енгізу жолдарын қарастырып жатырмыз яғни өнердегі де шығармашылықта да әлемдік сахнаны бағындырып жүрген біздің жастарымыз бар емес пе сол жастарды тартып оларды ынталандырып жаңағы өзіміздің Жүргенов атындағы құрманғазы атындағы консерваториямыз бар иә сондай сондай иә жоғарғы оқу орнында олар да грант алуға тиесілі деген ұсынысымыз бар және мына спорт саласындағы біздің үлкен биікте шығып қазақтың көк туын көтеріп жүрген спортшыларымыз да спортшы жастарымыз да жаңағы тегін оқу мәселесіне оларға да жақсы рахмет елдің кемел болашағы білімді жастар рахмет қымбатты телекөрермен студиямызда меймандарымыз қонақта болып енді өздеріңізге толығырақ ақпарат берген секілді таңшолпанмен бірге болыңыздар дейміз ұлттық арна қосулы болсын ағайын